Бисмилля, қалдарыңыз қалай? Мен бүгін осындай жұмсақ бауырсақ жасайтын боламын. Осындай жұмсақ болып шығады. Сіздер де міндетті түрде осылай жасап көріңіздер. Ең алдымен бізге жылы су керек болады. Жылы судың үстіне біз дрожжи саламыз. 1 қасық дрожжи салдым. Қант саламын 40 граммдай. Осы екеуін салғаннан кейін біз бетін пакетпен жауып жарты сағатқа қойып аламыз. Кішкене көтерілу керек болады. Осылай пакетке жауып, тағы да жарты сағатқа қойып алатын боламын. Енді кезекте біз дрожжимыз дайын болып қалды. Осы біз сұйықтықты енді ұнымыздың үстіне құйып, біз ары қарай илейтін боламыз. Біздің ұнымыз міндетті түрде електен өткізілген болу керек. Енді кезекте мен үстіне ерітілген сары май құятын боламын. Одан кейін бізде 2 жұмыртқа бар. 2 жұмыртқаны салып жіберетін боламын. Міндетті түрде менде бірінші сортты жұмыртқа екеуін салып жібердім. Содан кейін барып үстіне жылы сүт құятын боламын. Тұз саламын. Ең барлығын жақсылап араластырып, біз жұмсақ етіп қамыр илейтін боламыз. Осыдан артық сұйықтық және ұн қосуға болмайды. Осы граммдары осы 1 килограмм ұнға есептелген, сондықтан артық ұн салмайтын боламыз. Міне осылай иледім. Енді осыны мен тағы да жарты сағатқа көтеруге қоятын боламын, жылы жерге. Және де менің көрермендерім менің видеоларымды міндетті түрде соңына дейін қараңыздар және видеоға өз пікірлеріңізді қалдыруды ұмытпаңыздар. Және де менің каналымда әртүрлі пирогтардың, салаттардың рецептілері бар. Каналымызға өтіп қарасаңыздар болады. Енді кезекте біздің қамырымыз осылай көтерілді. Енді біз осыны кішкентай бөлікке алып, ұн салып, дөңгелетіп жаятын боламыз. Осылай оқтаудың көмегімен жаясыздар. Осылай дөңгелектеп жайдым. Енді кезекте біз үстін осылай домалақтап аламыз бауырсақтарымызды. Барлығын осылай дөңгелектеп алғаннан кейін біз тағы да жарты сағатқа көтеруге қоямын. Бауырсақтарымызды көтерілгеннен кейін барып біз қызып тұрған майға пісіріп алатын боламыз. Мен осы рецепт бойынша келетін қонақтарыма да осы рецепт бойынша пісіріп жүрмін бауырсақтарымды. Өте дәмді және әдемі болып шығады, көтеріліп. Осылай сіздер де жасап көріңіздер. Осылай әдемі болып шығады, дөңгелектеп кескенде. Столымыздың да сәнін келтіріп тұратын осы бауырсақтар. Міне қызып тұрған майға осылай қорып алатын боламын. Майға түскеннен кейін өзі осылай көтеріледі. Майды алдын ала жақсылап қыздырып аласыздар. Міне осылай мен қызыл қылып қорғанды жақсы көремін бауырсақта. Әдемі болып шығады. Біздің бауырсақтар дайын болып қалды. Жасалу жолы өте оңай және қарапайым. Сіздер де жасап көріңіздер. Сау болыңыздар.